Жарық дүние жанарымның ішінде. Бүгін осындай атаумен Қазақ зағиптар қоғамы қоғамдық бірлестігінің ұйымдастыруымен зағип жандар арасында ән айтудан байқау өтті. Сайысқа Ақтөбе, Орал, Атырау, Маңғыстау облыстарынан келген өнерпаздар бақ сынасты. Байқау нәтижесі бойынша үздіктер анықталып, арнайы дипломдар, естелік сыйлықтармен марапатталды. Сайысқа барлығы 6 өнерпаз қатысты, оның ішінде Қонысқали Сәттіғұлов та бар. Бұл оның бірінші байқауы емес, осыған дейін түрлі сайыстарға қатысып жеңімпаз атанған, осы жолда бағын сынамақшы. Қатысушыларға бәріне жақсы сәттілік тілеймін. Биылғы болып отырған осы қаланың 25 жылдық құтты болсын, еліміз тыныш болсын, осындай конкурстар көбейе берсін деген тілек айтам. Қоғам өмірінен тасада қалып жүрген зағип жандардың өнерге деген құштарлығы ерекше. Бұл байқау мүмкіндігі шектеулі жандардың ерік жігерін көтеруді, талантын ұштап, дарынды өнер иелерін халыққа танытуды, олардың арасынан белсенді адамдарды анықтап өзгелерге үлгі етуді көздейді. Ол шарадан шыққаннан кейін қаланы, өзіміздің қаламызды алыстан келген қонақтарға көрсету үшін экскурсия жасаймыз. Теңіз бойын барлығын. Және ертеңгі шарамыз, облысаралық ақтаяқ шарасы өтеді жылдағыдай. Енді осында қатысушыларға сәттілік тілеймін, өнерлері үстем болсын деймін. Ешқашанда өмірге деген ынта жігерін түсірмесін дегім келеді. Жанары көрмесе де жүрегімен сезетін өмірге құштар жандардың қоғамда белсенділік танытуы қайран қалдырады. Айта кетейік, бұл байқауды келесі жылы Атырау облысында ұйымдастыру жоспарлануда. Жансай Оразбай, Дүлбай Нұрбай, Каспи ақпарат.